Бозторғай телехикаясының 2-ші маусымы Қостанай облысында түсіріліп жатыр. Ол шынайы оқиғаға негізделген. 10 баланы асырап алған Садықовтар әулетінің өнегелі өмір жолынан сыр шертеді. Өңірде осындай ірі киножоба алғаш рет қолға алынды. Хабар агенттігінің жаңа туындысы күзде көзі қарақты көрермен назарына ұсынылады. Қазақ драма театрының актері алғаш рет телевизиялық образды сомдайды. Төленді Әлқожа жағымсыз кейіпкерге айналуы тиіс. Фильмде барлығы 50-ден астам негізгі және эпизодтық рөлдер бар. Бозторғай сериалында менің образым Бакавой деп аталады. Аты Бакавой, енді лақап аты ғой былай айтқанда. Шын аты жазылмаған, но Бакавой дейді. Бұл 90-шы жылдардағы бұзық жігіттер ғой. Сол кезеген бандит дейді ғой, бандит жігіттер. Екінші маусымдағы тағы бір кейіпкер Бекон болмақ. Оның рөлі Бағдаулет Асылбекке жүктелген. Жасы актердің көтерер жүгі жеңіл емес. Бекон деген бала өте қатты ұнайды. Және бұл бала өте андай дедомдікі, және бұл бала көт андай жұмыс істейді, ақша табады. Бозторғай телехикаясы шынайы оқиғаға негізделген. Бұл Нұрлан мен Қарлыға Садықовалар туралы әңгіме желісімен байланысты. Отбасылық жұп 90-шы жылдары 10 баланы асырап алған. Ауыр кезеңдерде мойымай балаларды жақсы тәрбиелеп өсіреді. Сериалдың алғашқы маусымы қазақстандықтардың жүрегіне жол тапты. Көрермен қауым қызықты туындының жалғасын сұраған. Рейтингі жақсы берді. Содан кейін халықтан біз сауалнама жүргіздік, осы Бозторғай сериалын қайталап түсіріп жалғасын көруге болады ма, қалай қарайсыздар деген кезде көп адам 93% қолдап дауыс берді. Яғни халықтың қызығушылығы жоғары болды. Сол себепті біз биылғы жылы Бозторғай 2, яғни сол жалғасын көрерменге ұсынғалы отырмыз. Бозторғай телехикаясының 2-ші маусымы басты кейіпкерлердің тарихи отанында түсірілуде. Қостанай қаласы мен оның маңайынан бөлек Әулекөл ауданының орманды алқабы мен арқалықта түсірілім жұмыстары жүреді. Жол қашық, логистика вообще алыста деп, бірақ түсіргіміз келетін ниетімізді таныттық. Бұл кісі бірден қолдап, осы облыс әкімшілігіне шығып, осында біздің туындымыз сіздер жақта түсірілсе деген сияқты ұсынысын білдіріп, бұл кісілер бізді жан жақтан қолдап, бізге демеу көрсеткеннен кейін біз осы жаққа келіп отырмыз. Түсірілім жұмыстарына қала тұрғындары да қатысуда. Олар ескі пәтерін кеңес кезеңіндегі көліктер мен түрлі бұйымдарды тауып берген. Бозторғай сериалының 2-ші маусымын түсіруге шамамен 1,5 айдай уақыт керек. Туынды экраннан қазан айында көрсетіледі. Нұрлан Жақпек, Наталья Строкова, Сергей Трахтенберг, Қостанай, Хабар 24.